Таразда солнечный алқабының тұрғындары шу шығарды. Олар өздері тұрып жатқан көп қабатты үйге жөндеу жұмыстарын жүргізе алмай отыр. Айтуларынша, нысанның құрылысы о баста сапасыз жүргізілген. Енді соның азабын қарапайым халық тартып отыр. Ал жөндеуге өз қалтамыздан жинаған қаржымыз көрінгеннің қолында кетіп жатыр деп қапалы. Солнечный елді мекеніндегі 58-ші көп қабатты мына үйдің тұрғындары кеше бізге шағыммен келген болатын. Міне қазір тұрғындардың өздері жиналып тұр. Аға, ассалам алейкум. Кеше сіздер мына жертөлеге, жертөлелеріңіз және мына шатырға шағым айтқан болатынсыздар. Барып көрсек бола ма соны? Болады. Барып көрейік. Бірақ сіздер ояққа әшейін кіре алмайсыздар, мына етікті киіп кірмесеңіздер. Асты белден су. Тұрғындардың айтуларынша баспана пайдалануға берілгелі бері жөндеу көрмеген. Жарылған құбырлар мен кәріз жүйесінен аққан сасық су қыс айларында тізеден асады. Салдарынан темір құбырлар шіріп, іргетасы мен қабырғаларына сызат түскен. Ал жазда маса бүрге сияқты зиянкестер қаптап, үйге дейін енетін көрінеді. Қазір төңіректегі балалар өкпе тері ауруларына жиі шалдығатын болған. Бұның бәрі айтылып, көрсетіліп, әкімге де бәріне жазғанбыз, суретін апарып бергенбіз. Крышамыздың төбесі де міне осы. Енді подвал осындай, өзі крыша да сондай. Міне осы жүріп жатқан судың бәрі туалеттен, әжетханадан жуатын адамның зәрі және де басқа да енді түсініп отырсыздар ғой, сондай судан жиналған су. Осы істің бәрі жаздай, қыстай міне осының ішінде өмір сүріп жатырмыз біз. Аға, сыртқа шығып сөйлесейікші, мынаның асты мүлдем мүмкін емес. Ал үйдің шатыры о баста қара қағазбен жабылған. Материал әбден тозып, жаңбыр жауса жоғарғы қабаттағы пәтерлер су астында қалады. Тұрғындардың өтініші бойынша шатырды көрдік, жағдайын видеода көрсеттік. Міне 52-ші пәтердің жағдайын көрейік. Саламатсыз ба? Рұқсат па? Сіздердің үйлеріңізден қай жерден су ағады, соны көрсек. Залдан, спальнядан, мына көрдіңіз. Кеше түн бойы жаңбыр болды, тамшылар. Қай жерде қатты ағады? Мына жақтан ағады, и мына неде, спальнядан. Ну, спальняда у нас сырость и по стене текет он. Сөз жоқ. Мына стенмен ағады. Түсірілім кезінде бір бума қағаз құшақтап пәтер иелері кооперативінің төрағасы келді. Әлденені түсіндіргісі келіп, біраз тұрып еді, айқай шу шыққан соң қолын бір сілтеп кете барды. Вот мы проблемные. Вот зачем вы это говорите сейчас на телевидении на всю страну? Вот а что вы меня стоите сейчас обсираете? Нет, зачем? Я же вам ничего не говорю. Зачем вы говорите проблемный дом? Кейін бұл үйдің пәтер иелері кооперативіне кірмегендігі белгілі болды. Қазір тұрғын үйдің басқару органы жоқ. Бірақ осы уақытқа дейін жұрт техникалық жөндеу жұмыстарына ауланы сыпырып тазалағанға деп ай сайын ақша төлеп келген көрінеді. Алайда жөндеу жұмыстары жүргізілмеген соң ашуға булыққан халық соңғы кездері мүлдем төлем жасамай қойған. Төледік, департамент не қылды? Сендер КСК-ға төлемеңдер, бізге төлеңдер деді. Содан соң біздің тұрғын үйлер екі жаққа бөлініп кетті. Жасы төлемей қалды, жасы төлеп атырмыз әлі. Барсақ еш жерде біз шын шегенде біз ешкімге керек жоқпыз. Кезінде бұл 52 пәтерлі тұрғыны 2005 жылы кезекте тұрған аз қамтылған көп балалы соғыс ардагерлері мен жалғыз бастаналарға берілген. Содан бері жағдайы келгендер баспаналарын жекешелендірген. Ал 18 пәтер әлі күнге дейін коммуналдық меншікте. Міне бар мәселе осы жерден туындап отыр. Үй жартысы жекеменшік, жартысы үкіметтікі. Жаңа әкімге барса айтады, сендер кондоминиумға кірің дейді. Біз кондоминиумға кірейін десем, көршінің үйі әлі жекеменшік шықпаған, айтады, мен ЖКХ-ға төлеп жатырмын дейді. Айына жылында 60 мың. Мен нешін беремін сендерге мүмкіндік дейді. Кіршағым жаман деп соларға барсам, олар да айтады, мен ЖКХ-ға төлеп жатырмын тұрғын үйге. Менен нешін аласың? Сол көршілер арасында бізде осы бітпейтін дау. Ал жаңағыдай үште бірдеңгеге осы үйіміз туралы шағым айтатын болсақ, жаңа кондоминиумға кіріңдер дейді. Біз шамамыз жоқ ондай кондоминиумға кіретін. Кредит сияқты бірдеңе ғой, оған кіруіміз керек. А бізге ондай шамамыз жоқ, менің мысалы өзімнің күйеуім жоқ. Жағдайды білу үшін тұрғын үй инспекциясына бардық. Мекеме басшысының айтуынша, көп қабатты тұрғын үйде екі немесе одан көп пәтер жекеменшікте болған жағдайда ол үйде кондоминиум нысаны тіркелуі тиіс. Ал қалыптасқан жағдайды шешу үшін ауызбіршілік керек дейді сала маманы. Тек қана бір шешім табатын жол ол кондоминиум нысанын тіркеп, әділет басқармасынан тіркеуден өтіп, тұрғындардың келісім хаттамасы толтырылып, күрделі жөндеу жұмыстарға келісім беру. Өкімет тарапынан
нақты қаржылай бөлу ол үйге қарастыру мүмкін емес. Себебі ол ішкі тұрғын үй, көпқабат тұрғын үйдің ішіндегі пәтерлер ол жеке меншік. Ал әр азамат өз жеке меншігін күтіп ұстауға міндетті. Қалай болғанда да мәселені бір жақты етіп шешу қажет. Бұл жағдайда үй тұрғындары өздері қимылдамаса, баяғы жартас сол жартас болып қала бермек. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Тараз, хабар 24.